жалпы марал баспана мәселесин түбегейлі шешкен ел жоқ деуге болады. Дамыған мемлекеттердің өзінде қайшылық туындап жатыр. Германияда да жаңа жылды дағдарыспен бастады. Мұнда пәтер жалдау құны шарықтап барады. Ел тұрғындарының жартысының өз үйі жоқ. Мұндай жалпы еуропалықтардың 70% үй жалдап тұрады екен. Үй нарығындағы қиындықтар туралы тілшімізден білейік. Германияның ірі шаһарларында үй жалдау бағасы 2 есе өсті. Қала орталығында тұрып келгендер шет аудандарға қоныс аударуға мәжбүр. Негізі неміс елінде қымбатшылық барлық саланы қамтып жатыр. Тұрмысы төмен адамдар көбейді. I don't feel like paying for one more room 3500. Біздің ауданда бір бөлмені жалдау құны 3500 еуродан асады. Бұл өте күлкілі жағдай. Ол бөлмеде тұру үшін бар тапқан таянғаныңды соған беруің керек. Жалпы кейінгі кездері өмір сүру қиындап кетті. Сарапшылар жалдау құнының өсуіне Ресей мен Украина арасындағы соғыстың әсері бар дейді. Энергия тұтыну қымбаттап, инфляция ырыққа көнбей тұр. Германияның орталық банкі пайыздық мөлшерлемені біртіндеп көтеріп жатыр. Орталық банк пайыздық мөлшерлемені 4 есе өсірді. Бұл пәтер бағасының қымбаттауын алып келді. Жаңа үйлерде аз салынып жатыр. Мысалы, Мюнхенде баспана тұрғызу көрсеткіші 10, ал Баварияда 28%-ға төмендеді. Германия нарығындағы сұранысты қанағаттандыру үшін кемі 700 мың үй салыну қажет. Бірақ бұған құлшынып отырған құрылыс компаниялар көрінбейді. Өйткені қазіргі жағдайда пайдасынан шығыны көп. Яғни құрылыс құны өзін-өзі ақтамайды. Ернат Мелісұлы, 24 KZ.